Дәл қазір қазақ өнерінің Қара шаңырақ әуезов театрының ұжымы Алматы қаласының әуежайында. Кеше ғана қазақ өнерінің алыбы хас актер Асанәлі Әшімов елбасының қолынан Қазақстанның еңбек ері медалімен наградталған болатын. Ендеше өнер майталманының марапат алғанымен құттықтау сәтін бірге тамашалайық. Бүгін bütün театр әлемі үшін, театр көрермендері үшін өте қуанышты күн. Кеше елбасының қолынан қазақ театрының нөмір бірінші әртісі, әуезов театрының ақсақалы, қазақ өнерінің, театр өнерінің абызы Асанәлі оғлы Әшімов мырза еңбек ері атағын алды. Бұл республикадағы тек творчество емес, жалпы еңбекті бағалаудағы үлкен атақ. Бұдан жоғары Қазақстанда атақ жоқ. Енді оның атағы болмай жүрген емес, атағы жетеді. Бірақ міне осыншама 80 жасқа дейін театр өнерінің, кино өнерінің, телевидениyaның, радионың бәрінің жүгін сүйреп келе жатқан бұл қарабайыр рабочий актер. Ешкімнің кеуде тосып, кеуде қағысып, ямаса қол қағысып, ямаса дәреже қағысқан адам емес. Барлығын еңбегіменен, творчествосыменен, Құдайдың берген азғантай талантыменен алып келе шыққан адам. Әуезов театрында бүгін біз бірге жұмыс істейміз. Үлкен ұжым, сол ұжымда қазір ұстаз ретінде жас балдармен спектакль қойып, жаңадан міне ассоциация құрып театр. Соның президенті дәрежесін өзі ұстап тұрғаны бұл да о кісіге деген жүк. Сол жүктің бәрін көтеру үшін денсаулық керек, оның денсаулығы мықты болсын. Бала шағасы ел жұрт аман болсын. Асанәлі қазақ өнерінің, профессионал театр өнерінің бүгінгі туы. Туымыз желбірей берсін деп. Үлкен жетістік. Бұл тек қана Асанәлі ағаның өзіне ғана берген баға емес, бұл қазақ өнеріне берілген баға. Елбасымыздың өнерді қадірлегені, сол өнерге бүкіл ғұмырын сарып етіп, сол қазақ өнерін көтеруге саналы ғұмырын арнаған біздің Асанәлі ағамыздың үлкен жетістігін бағалаған үшін елбасыға үлкен алғысымызды білдіреміз. Шындығы керек. Бұл барлығымыздың қуанышымыз. Сондықтан мен Асанәлі ағаны мына жетістігімен өте шын жүрегіммен құттықтаймын. Бұл әрине үлкен бір дәреже. Бүкіл ғұмырын арнап осы өнер үшін еңбек етті. Сол еңбегінің еленген күні. Ең жоғарғы дәрежелі атақ бұл екінің біріне берілмейтін награда. Сондықтан да бұл атаққа Асанәлі ағамыз шынымен де лайықты адам. Сондықтан да бұл біздің әуезов театрының жеңісі, Асанәлі ағамыздың еңбегінің еленгені. Мен өзімнің атымнан Асанәлі ағаның мен сияқты шәкірттердің атынан бүгінгі жетістігімен шын жүректен құттықтаймын. Adam жақсылыққа тояма, жақсылықтың аты жақсылық. Рахмет, өкіметке рахмет, достарым рахмет, қабылдап атқан, құттықтап атқан, достарым қуанып атыр, соған мен қуанып атырым. Жалпы қуаныштың аты қуаныш әр кезде, халыққа қуаныш әкелу керек. Ол біздің міндетіміз, өнер адамдары әр уақытта халықтың алдында, көз айымы. Сондықтан мен барлығына рахмет айтам, елбасына рахмет айтам. Өз қолымен тапсырып, өзі рахметін айтып, құттықтап, сондай көңіл күйді көтеріп, адамға кішкентай ғана бір жақсылық өзінің өмір сыйлайды, денсаушылық сыйлайды. Соған рахмет. Сондықтан мынау бүкіл жанұямды қабылдады президент. Асек оның алдында өлең оқыды, авторушкасын сыйлады,
Asokka. Dostlarım kavuldavatır. Bu kollektiv kavuldavatır. Tuğuskanlarım kavuldavatır. Osының bәрі osılardın kuvaniş. Soğan özüme de rizamın, halkıma da rizamın.